Жастар неге сақал өсіреді? Ауыл сыртында бір топ бозбала бірденгеге қызыл кеңірдек болып итше таласып жатыр. Мағанда берші жағып алайын дейді бір бала. Мені көріп орындарынан ұшып тұрды. Амансыңдар ма? Не жағып жатсыңдар дедім. Аға, өсіретін дәрі ғой деді көрші бала. Япырмай, нен өсіреді деп таңдандым. Сақал өсіреді аға. Оны қайдан алдыңдар? Интернеттен сатып алдық. Жастарың нешеде? Мен енді 16-ға толамын деді біреуі. Қалғандары да сол шамаласау деймін. Ау, бесіктен белдерің шықпай жатып, сендерге не сақал керек? Колледжге сақал өсіріп барамыз. Неге? Мужик боламыз деді бір бала. Сонда қалай өседі? Бетімізге осы майды жағамыз. Содан соң сақал алғышпен күнде қырып отырамыз дейді. Бір баланың беті қыра-қыра қызарып бөртіп кетіпті. Ай, одан да сақал өсіргенше ақыл өсіретін дәрі алмайсыңдар ма дедім әзілдеп. Олар күліп жіберді. Міне, кейбір жастардың бүгінгі келбеті осы, өтірік емес. Қазір көшеде сеңдей соғысқан сақалды жастар көп. Бұрын қазақ халқы сақалды ерекше қадірлейтін еді. Мынадан кейін не айтуға болады? Қайта жасы кіші адамдар сақалды кісілерді көргенде оларға міндетті түрде сәлем беріп, құрмет көрсетуші еді ғой. Ақ сақал деп алдын кеспейді. Әдептілік танытады. Сақал қойған кісілер сақалының салауатын сақтайды. Ақ сақал деген ардақ татқа дақ түсірмеуге тырысады. Ауыл ақ сақалы болдым деп ел алдындағы ақ сақалдық парыздарын өтеп жастарға үлгінегі көрсетуге тырысады. Ал мына өрімдей жастар кімге еліктеп жүр? Жарысып сақал жіберудің мақсаты не? Әлде сақал қою модада ма? Онсыз да соңғы жылдары көшеде сақалдылар толып жүр. Сақал түгілі мұрт қоюдың да жөн жоралғысы бар емес пе? Ер азаматтар бұрын мұртты балалы шағалы болып, тұңғыш қыз ұзатып, келін түсіргенге деген қойса, немере шөберелі болған соң сақал өсіретін еді. Жасына жетпе сақал қуып жүргендер сақал мұрттың да қадір қасиетін түсіреді ау. Нұрлыбек Жұбатқан Фейсбуктегі парақшасынан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.